Әлемде жыл сайын қанша қағаз, картон және гофрорама шығарылады? Эпистолярлық жанр өз қойларының ажырамас атрибуты болып саналатын заттар қалай жасалады? Қай мемлекеттің халқы қағаз бен картонды бәрінен көп пайланады? Бұл туралы толығырақ экспорттық әлеует хабарының кезекті көрсетілімінен біле аламыз. Қағаз бен картон шығару әлемдік өнер кәсіпте өте маңызды орын алады. Бұл салада Қытай, Жапония, Канада және АҚШ көшбасшы елдер болып саналады. Жоғарыда аталған өнім шығарушылардың алдыңғы шебінде тымыды мемлекеттері жоқ. Сарапшылардың пікірінше, целлюлозды қағаз өнеркәсібінің дамуына өндірістің технологиялық төмен деңгейі кедергі болып отыр. Қолданыстағы технологиялық жабдықтар негізінен 30 жыл бұрын сатып алынған. Достастыққа мүше мемлекеттердің бірі Ресей біраз жыл бұрын ғана қағаз бен картон шығарудан әлемде 4-ші орынды иеленген. Алайда қазір жағдай басқаша. Қағаз бен картон шығару көлемінің осы деңгейін келесі көрсеткіштерден байқауға болады. 1990-шы жылы жоғарыда аталған өнімді әлемдік өндірудің жиынтық көлемі 240 миллион тоннаны құрады. 2008-шы жылы бұл көрсеткіш 370 миллион тоннаға теңесті. Бүгінгі таңда барлық мемлекеттердің целлюлозды қағаз комбинаттары жылына 400 миллионға жуық өнім шығарады. Сарапшылардың айтуынша, ТМД мемлекеттерін айтпағанда барлық өңірлерде осы салада өсім байқалады. Өндіріс көлемі мейлінше жылдам қарқынмен әсіресе Азия мемлекеттерінде, Қытай, Жапония, Оңтүстік Кореяда 2,5 есе өскен. Қазіргі таңда сарапшылардың есебінше қағаздың бір қатар түрлерін шығару деңгейі өсіп келеді. Мәселен, целлюлозадан жасалған жылтыр қағаз бен құрамында 3,5% ағаш массасы бар жылтыр қағаз, гофр мен қорап картон өндірісі жыл сайын 4%-ға артып келеді. Алайда газет қағаз мен қапқа арналған қағаздарға сұраныс азаяды деп күтілуде. Жалпы сарапшылардың пікірінше, әлемдік қағаз өндірісі үшін негізінен талшықты шикізат, яғни макулатураны қайта пайдалану арқылы қағаз бен картон шығару көлемі тұрақты өсуде. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, қағаз бен картон шығару үшін болашақта осы макулатура пайдаланатын болады. Жалпы ресурстарды үнемдеу мен экологияға ыждахаттылықпен қарауға территориясында өндірісі бар барлық мемлекеттер мүдделі. Макулатураны қайта өңдеу отандық қағазы ресайклинг компаниясында өндіріс процесінің негізі. Ол Қазақстан қағазының еншілес компаниясы болып саналады. Кәсіпорын тек Қазақстан ғана емес, Орталық Азия мемлекеттері арасында қағаз, орама өнімдер мен гофрокартон шығару жағынан шын мәнінде көшбасшы болып саналады. Республикадағы кәсіпорынның нарықтық үлесі 52%-ді құрайды. Компанияның өзі 2001 жылы құрылған. Қағазы ресайклинг бұл макулатура жинау мен дайын өнімге дейінгі өндірістің барлық циклын қамтыған, яғни сатылас біріктірілген бизнес. Ал қайталамалы шикізатқа келсек, оны бүкіл ел бойынша ашылған арнайы жинақ тораптарының қызметкерлері жинайды. Жыл сайын компания 50 мың тоннаға дейін макулатура жинап қайта өңдейді. Осылайша 10 шаршы шақырым орман алқабы немесе 500 мыңға жуық ағаш аман қалып отыр. Картон. У неё регенерируемый срок, так скажем. Бір картонның өзін 5 мәрте қайта өңдейміз. Оны ешқандай қиындықсыз қолдануға болады. Біз сәйкесінше өнімді шығарамыз. Ол саудаға түседі, яғни біздің тұтынушыларымызға. Сосын ол бізге қайтып оралып келеді. Қабылдап алғанда оны да тегін алмаймыз әрине. Сосын қайта өңдеп картон ретінде дайын өнім ұсынамыз. Бұл бір жағынан экологиялық таза, екіншіден қағаз картон қолданысындағы ағаш кесуін азайтамыз. Қағаз туралы бірнеше қызықты фактілер. Тарихшылардың пайымдауынша қағазды алғаш рет Қытайда жасаған, яғни біздің эрамызға дейін 2-ші ғасырда. Өнертабыстың авторы болып, Цай Лун есімді шенеунік саналады. Өнім тұт ағашынан жасалды. Қағазды алғаш рет ақша купюралары ретінде 18-ші ғасырда 2-ші Екатерина бұйрығымен Ресейде пайдалана бастады. Әлемде жыл сайын 350 миллион тоннаға жуық қағаз пайдаланады. Бұл саладағы көшбасшы американдықтар. Жылына бір адамға 300 келі. Еуропалықтар осы уақыт аралығында 75 келі қағаз пайдаланады екен. Тұтыну жағынан аутсайдерлер африкандықтар, олар жылына бір келіден аз қағаз жұмсайтын көрінеді. Орталық Азия өңіріндегі индустриалды инновациялы көшбасшы компания болу мақсатына жету үшін Қазақстан қағазы өндіріс қуатын жаңғыртудың бірнеше кезеңін өткізді. Сапалы қағаз бен гофра өнімдер шығару үшін заманауи станоктар сатып алынды.
кезекте 5-7 қабат картон шығару желісі тұр. Осы өніммен зауыт сыртқы нарықты белсенді игеруді бастамақшы. Оның үстіне бұл іске сауатты әрі ұқыпты қарайтын болса, бастапқы шикізатты алу көзі шексіз. Біз макулатураны жинап, алып келіп осында қайта өңдеп, оған екінші өмір береміз. Сөйтіп сол қағаздан кейін арғарай коробка, картон жасап тұтынушыларға таратамыз. Біздің зауыттың қуаты айына 5200 тонна макулатура өнімін алып өңдейміз. Және содан 5000 тонна қағаз шығарамыз. 5000 тонна. Қағаз картон шығарамыз. Және сол қағаз картоннан 10 миллион квадратқа дейін гофротара, гофроящик деп айтамыз ғой, сол гофроящик жасаймыз. Бұл кәсіпорын қуатының соңғы көрсеткіші емес. Тапсырыс болған жағдайда зауыт өнім шығаруды арттыруға дайын. Өз қағазының картон мен орамалардың сапасына қатысты шағымдар мен арыздарды мүлде болдырмау үшін компанияда өзіндік сапа бақылау жүйесі құрылған. Осыған сәйкес өндірістің барлық кезеңінде, яғни шикізаттан дайын өнімге дейін бақылау жасалынады. Шикізат сынақтан өткеннен кейін ол өндіріске түседі. Әрі қарай оны бірнеше сатыдан тұратын өңдеу процесі күтеді. Соңынан дайын өнімдердің барлық түрлерінен сынақ алып, осы жерде зерттейміз. Егер қораптардың сапасы стандартқа сай болмаса, олар зауытқа кері қайтарылады. Макулатура өңдеушілер одағының бағамдауынша тұрғын үй секторындағы барлық қатты тұрмыстық қалдықтардың 22%-на жуығы және коммерциялық сектордың 58% осы шикізатты дайындауға кетеді екен. Жиналған макулатураның басым бөлігі 75% картон қағаз фабрикаларына қайта өңдеуге кетеді. 20% жабындық материалдар шығаруға, қалған 5% жылыту және композитті материалдар шығаруға жұмсалады. Макулатураны пайдалану ағаш өнімдеуге айтарлықтай ықпал етіп отыр. Анықтама үшін 1 тонна макулатура 4 текше метрге жуық ағашты алмастырады. Ал экспортқа келетін болсақ, бұл компания үшін өзекті мәселе. Жақын 2 жыл ішінде кәсіпорын өндіріске 50 миллион доллар инвестиция салып, Еуроодақ мемлекеттері мен көрші Ресей нарығына бағытталған тағы бір зауыт тұрғызбақшы. Әзірге кәсіпорын қызметкерлері өз өнімінің сапасын жақсарту мәселесімен айналысуда. Гофрокартон мен қағаз табиғатынан ұзақ тасымалдауға арналмаған өнім болып саналады. Единственная сложность в развитии направления экспорта. Экспорттық әлеуетімізді дамыту бағытындағы жалғыз қиындық бұл картонның үлкен қашықтықтарға жарамсыздығы. Көліктік тасымалдан бөлек табиғи факторда негізгі рөл атқарады. Сондықтан кейбір логистикалық компаниялар қағаз қораптардан бас тартып жатады. Дәл осы мәселе бізге қиындық тудырып отыр. Бірақ бұл өз алдына бәсекелестік, есесіне шешімін табуымыз қажет бағытты айқындайды. Бізге әсіресе технологтарымызға осы салада талай еңбектеніп, картон сапасын жақсарту үшін әлде де көп ізденетін түріміз бар. Алдағы жоспар мен міндетіміз осы. Бұдан бөлек компания экспортты ілгерілету жөніндегі мемлекет ұсынып отырған қолда оралдарын пайдалану мәселесімен де түпкілікті айналысуда. Жалпы экспорттық операциялар компания үшін маңызды бағыт болып саналады. Сол себепті зауыт жетекшілері шет мемлекеттер нарығын белсенді түрде зерттей бастады. Ол үшін экспорт және инвестиция жөніндегі ұлттық агенттікпен серіктестікті жолға қойды. Қазір Қазнексинвесттің қолдау құралдары нәтижесінде кәсіпорын өнімін жақын мемлекеттерде танып, тікелей тапсырыста бере бастады. Сыртқы нарықты бағындыруға белсенді түрде кіріскен қағазы ресайклинг, сонымен қатар түрлі халықаралық көрсетілімдер мен көрмелердің тұрақты қатысушысына дайындалған. Экспорттық стратегияны жүзеге асырудың сәтті басталатынына компанияда сенім мол. Отандық экспортқа бағытталған өндірістерге көмек үшін мемлекет ұсынған шаралар өте тиімді, әрі уақыт талабына сай дейді кәсіпорын басшылары. Бұған қоса компания басшылық қалған әлеуметтік және экологиялық жауапкершілік қағидалары әлемдік қауымдастықта өзекті болып саналады. Орталық Азиядағы халықаралық орман қамқоршылары кеңесінің алғашқы сертификаты осыған дәлел. Бұл құжат өнім шығару үшін компанияның дайындаудан бастап, қайта өңдеу және сатуға дейінгі барлық кезеңдерде сертификатталған ағашты пайдаланатынын растайды. Бағдарлама Қазнексинвест, экспорт және инвестициялар ұлттық агенттігі акционерлік қоғамының тапсырысымен дайындалды.